Кез келген кәсіпорында еңбек қауіпсіздігі сақталуы керек. Еліміздегі стратегиялық маңызды өндірісу жақтарының бірі Қазтрансойл ашық акционерлік қоғамы жылда қауіпсіздік шараларын жақсартуға күш салып келеді. Бүгін Алматыда кезекті форумда бас қосқан мұнайшы құбыр басқармасының өкілдері техникалық қауіпсіздік пен экология мәселелерін талқылады. Республикамыздың 11 аймағында бөлімшесі бар Қазтрансойл ұлттық операторының қарамағында 7000-нан аса адам еңбек етеді. Компаниядағы әрбір жұмыскер қауіпсіздіктің корпоративтік мәдениетін жақсартуға үлес қосуы тиіс. С 2017 года у нас в компании внедрена дорожная карта. 2017 жылдан бастап біздің компания жол картасын енгізді. 2020 жылға дейін HSE саласы бойынша әлемнің озық тәжірибесін меңгеруді көздеп отырмыз. Қазір осы мақсаттарымызды жүзеге асырып жатырмыз. Больше половины пути и осталось немного, чтобы довнедрить. Өткен жылдан бастап компанияда алтын қағидалар енгізілген. 16 бөлімнен тұратын бұл құжатта қауіпсіздік туралы сауалдар, тәуекелдер мен еңбек қауіпсіздігін ұйымдастыру тетіктері қамтылған. Именно руководители были и всегда будут. Бөлім басшылары мен компания жетекшілері қауіпсіздік мәдениетін қалыптастыруда маңызды рөл атқарады. Өйткені басшылар өз бетінше жедел шешімдер қабылдай алатын жұмыскерлерге ыңғайлы жағдай жасауы тиіс. Қазтрансойл акционерлік қоғамы мамандарының айтуынша, компанияның өндірісіне енгізілген еңбекті қорғаудағы ең үздік тәжірибелер араға көп уақыт салмай әлемдік ISO 45001 стандартын игеріп алуға өз септігін тигізбек. Индира Оразалинова, Эдуард Кон, Хабар 24, Алматы.